сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің тоқталатын сабағымыздың тақырыбы Қазақстан мен әлемдегі адам әлеуетінің даму индексі. Бүгінгі сабағымыздың мақсаттарына тоқталатын болсақ, яғни Қазақстанның компонентті қосымша қамту негізінде адам әлеуетті дамуының индекс көрсеткіштерін анықтап, елдерді салыстыра білуіміз керек. Және сол сияқты Қазақстандағы адам капиталының әлеуетін арттыру жөнінде ұсыныстар әзірлеулеріңізге болады. Адами капиталдың көрсеткіші білімде деген тұжырымдаманы қалай түсінесіздер? Яғни әр мемлекеттің экономикалық әлеуметтік даму деңгейі біліммен тікелей байланысты. Әр жылдарда берілетін елбасының жолдауында білімге деген көзқарас адамның капитал жаңғыруы негізі тарауында білім беру мәселесі өте кеңінен таныстырылды. Адам капиталы деген не? Яғни біз капитал деген кезде біздің ойымызға ақша, қаржы, құн, мұнай, алтын, газ деген сияқты ресурстар көз алдымызға елестеп отырады. Олай болатын болса, бүгінгі адам капиталы дегеніміз, ол бүгінгі тілмен айтқан кезде Біріккен Ұлттар ұйымының тұжырымдамасы негізінде мына қағидаға сүйенеді. Яғни сіздер ары қарай видеоға назар аударсаңыздар. Қазіргі кезде жекелеген елдер мен аймақтар әлемдік экономикада алатын орны жөнінен бір-бірінен үлкен айырмашылық жасайды. Сондықтан елдердің нақты әлеуметтік экономикалық даму деңгейлерін салыстырып сипаттауда сандық көрсеткіштер жүйесі кеңінен пайдаланылады. Жеке елдердің дүниежүзілік шаруашылықтағы орнын және әлеуметтік экономикалық даму ерекшеліктерін сипаттауда ел экономикасының типі, жердің ауданы және оның игерілу деңгейі, халқының саны мен еңбек ресурстарының құрылымы, жалпы жиынтық өнімінің көлемі мен құрылымы, халықтың өмір сүру деңгейі мен сапасы, елдің халықаралық еңбек бөлінісіндегі орны сияқты маңызды көрсеткіштердің жиынтығы пайдаланылады. Елдің экономикалық даму деңгейін анықтауда жиынтық ішкі өнімнің жан басына шаққандағы көрсеткіші де ескеріледі. Бұл көрсеткіш бойынша дүние жүзі елдері арасындағы үлкен алшақтық байқалады. Қазақстанда 2006 жылы сатып алу қабілетін ескергенде, жалпы ішкі өнім көлемі ресми бағам бойынша 143 миллиард ақш долларын құрады. Оның жан басына шаққандағы көрсеткіші 9400 долларға тең болды. Сіздер осы жаңағы видеода бүгінгі тақырып жайлы қысқаша мәліметтер алдыңыздар. Олай болатын болса, адами капитал дегеніміз адамның бойындағы білімі, қабілеті, тәжірибесі, іскерлігі, бүгінгі бәсекелестік замандағы адамдық кәсіби құндылығы дередік. Және сол сияқты адами капитал еңбек ресурстарын жақсарту үшін жасалған инвестиция деп айтуымызға болады. Біріккен Ұлттар ұйымының заңды тұжырымдамасында адамның даму индексін үш басты сипаттамасын айқындап берді. Яғни индексті есептеу схемасына назар аударсаңыздар, бұл біріншіден өмір сүру ұзақтығы, халық денсаулығы мен адам өмірінің ұзақтығы бұл жерде айтылады. Екінші көрсеткіші білім деңгейі мен білім беру жүйесі. Үшінші көрсеткіші материалдық әл-ауқаты жан басына шаққандағы жалпы ішкі өніммен өлшенеді. Мінекей осы үш басты көрсеткіш, яғни адам дамуының индексінің ең басты көрсеткіші болып табылады. Енді біз сол көрсеткіштің екеуіне, мысалы адам денсаулығы, адам білімі туралы бізге түсініктер қалыптаса деп алғашқы. Ал енді осы жерде сіздерге кішкене түсініксіздеу болып қиындық туғызатын бұл жалпы ішкі өнім. Жиынтық өнім бұл екі тармақпен жүргізіледі. Бұның бірі жалпы ұлттық өнім және жалпы ішкі өніммен айқындалады. Енді бұның екеуінің қандай айырмашылықтар бар деп ойлайсыздар? Яғни жалпы ұлттық өнімде бұл мемлекеттегі шетелдік кәсіпорындардың көрсеткіші алынбайды. Ал жалпы ішкі өнімнің өнімде бұнда негізгі мемлекеттегі кірістер барлық кірістер дамудағы, яғни жалпы ішкі өнімде айқын сипатталады. Жалпы ішкі өнімнің көрсеткіштерінің өзінің үш басты ерекшелігі бар. Ол біріншіден жалпы ішкі өнімнің абсолюттік мөлшері. Бұл жерде жаңа сіздер видеода да көрдіңіздер, яғни жалпы ішкі өнімнің абсолюттік мөлшерінде бұл ел дамуының
көрсеткіштерін айтуға болады. Мысалы, елдердің дамуын үш басты көрсеткіштері бар. Біз егер де елдерді салыстыратын болсақ, біз айтамыз, дамыған елдер жоғары, дамушы елдер және сол сияқты дамуы төмен елдер. Бүгінгі күндегі экономикалық әлеуметтік дамуда жаңа индустриялық елдерінде ерекшелігін анықтауға болады. Екінші, жан басына есептегендегі жалпы ішкі өнім. Яғни жан басына есептегендегі бұл мемлекеттегі халыққа, яғни барлық біздің мемлекетке экономикадағы түсіп жатқан қаржы құнның бәрі, яғни адам санына бөлінеді деген сөз. Үшінші ерекшелігі бұл жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны. Бұл пайыздық көрсеткішпен алынады. Және сол сияқты тағы да бір қателеріңізде болса, сіздер естіп те жүрген шығарсыздар, жалпы ішкі өнім барлық мемлекеттерде бірдей ортақ валютамен анықталып отырады, яғни бұл ақш долларымен есептелінеді. Оған қарап, жалпы ішкі өнімнің өсу қарқынына қарап, елдің даму көрсеткішін өсуі мен құлдырауын байқауға болады. Енді осы жерде назар аударсаңыздар, неке, бірінші суретте бұл елдердің экономикалық даму деңгейінің ауқымы көрсетілген. Әдеттегідей елдердің экономикалық даму деңгейінің ауқымында анықтасақ, мына жерде байқалып тұр, бірінші, екінші, үшінші орында ең алғашқы көшбасшы елдері, мысалға ақш, Қытай, Жапония елдерін көруге болады. Ал енді біздің Қазақстанды анықтайтын болсақ, жалпы ішкі өнімнің, яғни көрсеткіштері бойынша Қазақстан бүгінгі күнде 54-ші орында тұрмыз. Бұл жетістік енді біз үшін тәуелсіздік алғаннан кейінгі, яғни жылдармен есептегенде бұл өте жақсы көрсеткіш деп анықталуға болады. Және сол сияқты жалпы ішкі өнімді өнімнің көрсеткіштеріне қарай біз анықтай білдік елдерді. Мысалға, мінекей мынау суреттен сіздер көріп отырсыздар, бірнеше елдерде қандай ерекшеліктері бар екенін. Ал адам жан басына есептегенде жалпы ішкі өнімді көрсеткіші. Жаңа айтып өттік қой, жан басына есептеген кезде жалпы ішкі өнімнің көрсеткішін анықтай білуіміз керек. Яғни бұл жерде жан басына есептегенде жалпы ішкі өнімнің көрсеткішінде бүкіл әлем бойынша, яғни бұнда да жоғары, орташа, орташадан жоғары, орташа төмен, орташадан төмен деген, яғни деңгейлер бел көрсетілген. Жерде. Енді соның бір несінде қарасақ, біз Қазақстанды алайық, өзіміздің Қазақстанды алсақ, біз яғни қазір орташадан төмен деңгейде тұрмыз. Яғни бұл жан басына шаққан кезде әр адам тұрғынына, яғни 10,000 ақш доллары, орташа айтқан кезде 10,000 ақш долларымен келіп тұр. Нақтырақ айтатын болсақ, әр жылдардың статистикалық мәліметтеріне қарасақ, бүгінгі күнде жан басына шаққанда 9861 ақш долларынан келіп тұр. Енді назарларыңызды мына екі суретке аударсаңыздар. Бұнда Қазақстанның адам даму индексі мен жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны 90-нан 2017 жылдар аралығында қамтылған. Әлемдегі орны қандай? Бұнда адамның даму индексі бойынша бізде Қазақстанда әлемдегі даму орны 58-ші орында тұрмыз 2017 жылғы дерек бойынша. Бұл жетістік өте жоғары. Ал енді осы жерде назар аударсаңыздар, бақылаңыздар, 1990 жылдары даму индексі бізде 54-ші орында тұрмыз. Яғни бұл неге төмен деген сіздерде ой туындауы мүмкін. Қалай ойлайсыздар? 90 жылдары, яғни 54-ші орында тұрмыз, даму деңгейі төмен болды. Себеп, яғни біз ол кезде тәуелсіздік алған жоқпыз, басқа мемлекеттердің, яғни құрамында болғанбыз, тмд елдерінің құрамында болды. Неке, яғни өз тәуелсіздігімізді алғаннан кейінгі жылдарда бізде өсу қарқынын жаңағы жоғарылаған, яғни төмендейді, одан кейін бірте-бірте, яғни жоғарылаған осы көрсеткіштен анықтауымызға болады. Екінші, жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны, яғни бұл бізде, яғни 75-ші орында тұрмыз. Бұл жетістікте бізде өте жоғары. 90-шы жылдары 80-ші орында тұрса, ал пайызы 80% болатын болса, ал жалпы ішкі өнімнің өсу қарқыны қазір 75%-ға көтерілгенін байқауымызға болады. Мына суретте біз елдердің даму көрсеткіштері, мемлекеттердің экономикалық даму ерекшеліктері әр елдерді, мысалға дамушы, дамыған, немесе жоғары дамыған, немесе орташа дамыған деген сияқты бөліп жатамыз. Яғни бұл адамның даму индексі көрсеткіштер бойынша
яғни несиеде анықталып отырады. Мінекей осы жерде қарайтын болсақ, мінекей бірнеше елдерді мен осы жерге кіргізіп қойдық. Бұнда енді өте елдердің ауқымы өте үлкен, көп көрсеткіштер. Соның ішінде ең ерекшеліктеріне қарай біз осы елдерді таңдап алдық. Мысалға төмен деңгейде тұрып, мысалға біз Азиядағы Пакистан елін алуға болады. Бұл себебі неге төмендеп тұр? Себебі оларда да бұл ерекшелікте адамның денсаулығы, ондағы халық саны, олардың орналасқан орны деген сияқты, бұлардың барлығы да ұлттық жаңағы табыс, ресурстары бәрі ескеріледі. Осы жағдайды еске алу керек. Ал енді біздің Қазақстанға келетін болсақ, Қазақстан әлемдегі орны 2017 жылдары бойынша әлемде адамның даму индексі бойынша 59-шы орында тұрмыз. Қазақстан, ал енді өмір сүру ұзақтығы бойынша біз қазір жоғарыладық, иә, тәуелсіздік алғаннан бері бізде қазір орта жас 67 жасты көрсетіп тұр. Білім алу деңгейіне келетін болсақ, яғни бұл ең жоғары көрсеткіш 14, бүгінгі күнде Германия көрсетті, немістер көрсетті білім деңгейінен. Ал біз Қазақстанды қарасақ, яғни 10 жасты көрсетті білім алу деңгейінде. Бұл көрсеткіште орташадан жоғары жақсы көрсеткіш деп айтуымызға болады. Бүгінгі істеп жатқан экономикалық, әлеуметтік даму ерекшелігімізге қарай. Ал енді жан басына шаққандағы ұлттық кіріс доллармен есептеген кезде 10451 ақш долларынан келіп тұр. Яғни бұл көрсеткіште, енді сіздер қараңызда, ең дамыған мысалға Норвегия мен ақш пен салыстырған кезде біз әдетте бұдан төменбіз, иә. Бірақ дамыған өте жоғары деңгейдегі елдер, мысалға Америка Құрама Штаттарын алатын болса, жан басына есептегенде 43480 доллардан келеді. Бұл жерде тағы ескеретін жағдай, балалар, адам саны да ескерілу керек. Енді бүгінгі күнде мысалға Катар мемлекеті өте жоғары көрсеткішті көрсетіледі жалпы ішкі өнім жөнінде. Неге олай деп ойлайсыздар? Әрине, бүгінгі Катар сияқты кішкентай мемлекеттер өздерінің жаңағы табыс ұлттық неден кіреді, мұнайдан кіріп жатыр. Және халық саны оларда аз. Енді адамның даму индексі бойынша бізде қазір орташа есеппен 0.8 көрсеткішті көрсетіп тұрмыз. Бұл көрсеткіш деген өте жақсы, жоғары деп айтуға болады. Ең максималды көрсеткіш бұл 1%. Бірден асатын болса, бұл максималды көрсеткіш болады. Сонда біздің қазіргі бүгінгі күндегі Қазақстанның көрсетіп тұрғаны орташа есеппен алғанда 0.8% көрсеткіш деп анықтауымыз болады. Яғни сонда мінекей, яғни осыған қарап біз бүгінгі күнде Қазақстанның негізгі адамның даму индексі бойынша көрсеткішін нақты анықтай білдік. Енді олай болатын болса, енді сіздер мына тапсырмаға назар аударсаңыздар. Қазақстанның адам даму көрсеткіштерінің ерекшеліктерін, жоғарыда аталған көрсеткіштерді ескере отырып, сіздер зияткерлік карта жасауларыңызға болады. Бұл зияткерлік карта әдісін жасаған кезде сіздер толық адамның даму индексін, көрсеткіштерін толық зерттей, өздеріңіз анықтай біле алатын боласыздар. Бұнда біреуінде таңдап алуға болады. Немесе толық 4 басты ерекшелікке де өздеріңіз зерттеу жұмыстарын жүргізіп, әрі қарай зерттеп талдай білулеріңізге болады. Бұнда жалпы ұлттық өнім деп тұр, иә, балалар, осыған назар аударыңыздар. Яғни жалпы ұлттық өнімде, мен жаңа айттым, ескерілетін жағдай қандай? Бұнда шетел кәсіпкерлерінің, шетелдік компаниялар бұнда есепке алынбайды. Сауаттылық, білім деңгейі мен білім беру жүйесі, медицина деңгейі, халық денсаулығы және орташа өмір сүру жасы ұзақтығы. Мәселен, мысалға, нақты түсінікті болатын болса, түсіндіретін болсақ, мысалға, орташа өмір сүру ұзақтығын алатын болсақ, яғни сіздер толық Қазақстандағы қазіргі орташа өмір сүру ұзақтығы қалай жеткізілді, қандай деректер арқылы, қандай жұмыстар арқылы жеттік, соны өздеріңіз зерттей білулеріңізге болады. Енді мына тапсырмада назар аударсаңыздар, бұнда 4-ші суретте Қазақстанның картасы көрсетіліп тұр. Әдетте бұл 2016 жылғы дерек бойынша алынып тұр. Қазақстан аймағындағы адам дамуының индексі көрсетілген. Енді байқадыңыздар, бұнда аймақтарда әртүрлі көрсеткіштер көрсетіліп тұр. Мен жаңа айттым, ортақ дүниежүзі бойынша Қазақстан қанша дедік? 0.8 көрсеткішті көрсетіп тұр. Сонда бізде Қазақстанда адамның даму индексінде қай аймақта төмен, қай аймақта жоғары, немесе орташа екенін біз осы картадан
бақылауымызға болады. Енді қалай ойлайсыздар? Мына жерде мысалға Атырау мен Маңғыстау облыстарында басқа аймақтармен салыстырғанда индекс мәнінің жоғары болуын қандай фактор анықтайтынын түсіндірер едіңіз? Әрине, бұл жерде бізге ең бірінші ойымызға келетіні, яғни бұл жердің басты алып жатқан орны, ондағы халық саны және сол сияқты бұлардағы ең басты фактор шикізат факторы, яғни мұнайға келіп тіреліп. Мінекей, яғни сол бойынша бізде қазір Атырау және Маңғыстау облысында, яғни даму индексі бойынша басқа аймақтармен салыстырғанда жоғары көрсеткішті көрсетіп тұрғанын байқауымызға болады. Ал оқушылар, бұл тапсырмаларды орындауда жоғарыдағы аталған ақпараттарды және сол сияқты оқулықтағы ақпаратты білім ресурстарынан, интернеттен түрлі материалдарды ала отырып, сіздер бұл тапсырмаларды орындауға жеңілдік береді. Бүгін сабағымызды сонымен аяқтаймыз. Сау-саламатта болыңыздар.